Мен арманым ата-анамды Өзбекстанга барып, туган-туысканнарымдын кавышып кыдырган. Ахмет үйдегі 5-ші бала. Әкесі осы күнге дейін 7 рет ота жасатса, анасы туғаннан 3-ші топ мүгедегі. Өзінен үлкен ағалары нан табу үшін таң атысы кеш батысы жұмыста. Ал өзі болса сабағы біткеннен кейін көршілерінің қорадағы малын қарап, қант шайының ақшасын алады. Осының барлығы 14 жастағы жасөспірімді ертесі еткен. Анасы Манзура Муминова 2002 жылы Қазақстанға күйеуі 3 баласымен келген. Бүгінде 8 балалы болып отыр. Алайда әлі күнге дейін азаматтығы жоқ. Құжаты болмағандықтан жәрдемақыдан да қағылып отыр. Балалардың ақшасын торлайын ба, қандай бізге бір көмек бар ма, жоқ. Қолыңда документ болмағандықтан біз ештеңе бере алмаймыз саған деді. Мына жақында 21 миллик ақша шықты ғой, сол кезде тағы бардық біз. Бізге қандай бір көмек бар ма, или мына үлкен баламда үйдің жетелістігі бар, хотя бы шыны отын не қып ақша түсірсе болады ма десек, жоқ болмайды деді. Мақұл, тағы қайттық. Докторға көрін, мана қызым заикация айтады, сөйлеген кезде тітіліп көзі кетіп қалады. Логопедке көрсетуім керек, больницаға жатқызуым керек ма, ешқандай не жоқ, көмек жоқ. Ал көші-қон қызметінің өкілдері бұл отбасынан азаматтық туралы арыздың түспегенін айтады. Біздің өтінішімізбен Манзура Муминова туралы орталық базадағы деректерді тексеріп, оның және отбасының құжат алуына кедергінің жоғын айтады. Данная ситуация у гражданки Муминовой. Бұл жағдайда азаматша Муминова Манзура ұлттық паспортының мерзіміне сәйкес шетелдік азаматтардың ықтиярлығы бітуіне байланысты көші-қон басқармасына Өзбекстан Республикасының елшілігіне жіберілетін анықтаманы алу керек. Ол не үшін? Ол елшіліктен Өзбекстан Республикасының азаматтығынан бас тартқандығы, немесе жоғалтқандығы жайлы анықтама алу үшін керек. Одан кейінгі кезекте азаматтығы жоқ деп танылып, сол бойынша құжат беріледі. Егер тиісті анықтамалар болса, Манзура Муминова отбасымен бірге 2 жыл ішінде Қазақстан Республикасының азаматтығын алып, мемлекет тарапынан берілетін барлық жәрдемақы мен көмекке қол жеткізеді. Меруерт Ахан, Давран Абдиев, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.